Астанада өтіп жатқан 13-ші Евразиялық медиа форумда бүгін Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың сөз сөйлейтіні алдын ала хабарланған. Бірақ жиынға президент келмеді. Форумды жүргізуші Риз Хан, президент Нұрсұлтан Назарбаев жиынға келе алмаса да, ол біздің жанымызда деді. Премьер-министрдің орынбасары, осы форумның ұйымдастыру комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева президент Назарбаевтың форум қонақтарына жазған хатын оқып берді және өз атынан жұмысқа сәттілік тіледі. На улице весна, вновь Казахстан, вновь Астана, вновь Евразийский медиафорум. Добро пожаловать! 20-22 сәуір аралығында өтіп жатқан форумда әлемдік экономика, таяу шығыстағы жағдай, мұнайлы мемлекеттердің жаңа имиджі секілді тақырыптар талқыланбақ. Жиынға шетелден келген делегаттар арасында Ауғанстанның экс-президенті Хамид Карзай, Ұлыбританияның бұрынғы сыртқы істер министрі Джек Стро бар. Жергілікті сарапшылардың сөзінше, медиа форумдағы шешімдерді орындатудың міндеттілігі жоқ. Еуразиялық медиа форум ол тек бір алаңдардың бірі. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының сессиясы емес. Бұл жерде ешқандай да бір нақты шешім қабылданып, ол жерде талқыланған мәселелердің нәтижесінде нақты бір шешімдер қабылданып, бұл барлық мәселелерді шешуге шарт бола алмайды. Евразиялық медиа форум Астанада осымен 4-ші мәрте өтіп жатыр. Оның алдындағы форумдар 2002 жылдан бастап Алматы қаласында ұйымдастырылған еді. Форумды Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры қаржыландырады. Руслан Ботайұлы, Ержан Әмірханов, Азаттық ТВ.